Сәлем, достар! Сіздермен жаз мезгілінде көңіліңді ашатын, шөліңді басатын қазақтың нағыз сусыны ашымықты бірге дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге ең керегі перловка, інжуар басы дейді, айран, су, тұз бар болған осы ғана. Ал бастайық. Ең алдымен перловканы жақсылап суы тазарғанша жуып аламыз. Содан кейін табаның астына от жағып, қуыратын боламыз. Әрине алғашында осылай асты жапсатын болады, өткені арпа ол кезде сулы болады. Кепкеннен кейін оңай араластырылады. Перловкамызды дәл тарыдай қызарғанша жақсылап қуырып аламыз. Міне осы экрандағыдай. Негізі осылай перловканы көбірек қуырып, дайындап қойсаңыздар болады. Сонда кез келген уақытта өздеріңізге керек шаманы алып, қолдана бересіздер. Сіздерге айтар кеңесім, өздеріңіз тәжірибе ретінде арпаны қуырып та ашымық жасап көріңіздер, қуырмай жасап көріңіздер. Сол кезде ашымықтың дәмін, айырмашылығын байқайсыздар. Үлкенде ыдысымызға су құйып, үстінен кішкентай кесемен қуырылған перловкамызды саламыз. Және үстінен бір жарым ас қасық тұз салып, жақсылап араластырып, суымызды қайнатып аламыз. Алғашында перловканы жақсылап жуып алғандықтан, байқаған болсаңыздар, судың бетіне кір көбіктер жиналған жоқ. Сол себепті перловкамызды жақсылап жуып, осылай қайнату керек. Осы шамада енді 1,5-2 сағат қайнатамыз. Перловкамыз пісті, яғни дайын болды. Түс осындай қоңырқай кішкене қоюлуы болады. Үстінен ашыған айран құйып, осылай жақсылап араластырамыз. Суды бұл кезде сәл жылылау болу керек. Сол кезде айранымыз тез еріп, жақсы араласады. Мінеке ашығымыз дайын болды. Барлығымызға ас болсын. Сіздер де менмен бірге дайындап көріңіздер. Егер ұнаса, комментарий қалдырып кетіңіздер.